Теміртау халқы қаланы жаңа жылға безендірген билік өкілдеріне наразы. Сөздерінше, жергілікті қазынадан бөлінген ақшаға металлургтер шаһарында небәрі 2 ақшырша орнатылыпты. Мерекелік шамдар мүлдем жоқ. Ал билік өкілдері қаланы безендіруді мойын алған астаналық компаниямен соттасып жүргендерін айтады. Теміртау жұртында жаңа жылдық көңіл күй жоқ, өйткен әкімдіктегілер ақшаларын үнемдеуге көшкен бе, әйтеуір қаланы безендіруге тырыспапты. Тіпті мейрамның ең басты көркі болып саналатын шырша да қаланың бірлі екілі жеріне ғана қойылған. Оның өзін көрмедік деген тұрғындар наразы. Безендіру қай жерлерде болғанда? Нет, хуже, елка. Раньше лучше было. Жаңа жылды қарсы алуға дайындалмағандарын билік өкілдері де жоққа шығармайды, дегенмен кінәні өздерінен көрмейді. Өйткені Теміртаудың безендірілуіне қазынадан 11 миллион 600 мың теңге бөлініпті. Ал қаражатты игер алмаған мемлекеттік сатып алу конкурсын женген астаналық компания дейді. В конце ноября провели. 25-ші желтоқсанға дейін олар 2 шырша мен 8 темір құрылғы орнатуы тиіс болған, бірақ жұмыстар толық атқарылған жоқ. Қыруар қаржыны құрайтын жаңа жылдық безендірулер дәл осы көше бойында орнатылуы тиіс болған, бірақ тендер ұтып алған астаналық компания Теміртау қаласы бойынша 12 метрлік 2 шырша орнатып қана шектелді. Оның өзі кеш қойылып, жергілікті әкімдік бекіткен ережесіне сай безендірілмеген. Алдаудың ортасында қалған Астана қаласындағы компания келісім шартты бұзбадық дейді. Тіпті 9 миллион теңгелік 2 шыршамен бірге мерекелік шамдарда Теміртау қаласына уақытылы жеткізілді дейді. Почему они подписали эти акты оказанных услуг? У нас подписан на все 11 миллионов 600 тысяч тенге. Акты оказанных услуг подписаны. Если я думаю, что акты подписаны, то все условия договора выполнены. Қалай болғанда да 11,5 миллионды толықтай игермеді деген компанияның үстінен Теміртау қаласының әкімдігі сотқа берді. Егер тексеріс барысында жауапкершілігі шектеулі серіктестік өкілдерінің олқылық жібергені анықталса, компания 2 жылға қызмет көрсету лицензиясынан айырылады. Мейрамгүл Салқымбаева, Жаслан Мақұлбеков, Информбюро, Қарағанды облысы.